Кайырлы күн, урматты казак эли. Баршаларыңызды элде болуп жаткан акыбалга байланыштуу казыргы таңда баршабыз үйдө отурмуз кажет. Сол себепти сиздердин көңүл күйлөрүңүздү көтөрүү максатында Маданий агартуу бирлестигинин уюмдаштыруумен жана Атамара балдар аала клубунун уюмдаштыруумен өзүнүн онлайн концертин өткөрүүгө бел буудум. Сол себепти керемет көңүл күй менен концертибизди баштайбыз. Эң алгачкан өзүнүн авторлугунун әнін жазған Мақсат Жәуіттіков, сөзін жазған Маралтай Райымбекұлы. Осы әнді өзінің жаңағыдай інім, әріптесім Мұрзағұл екеуміз Астанада экспода орында бердік. Сол әнді сіздерге тартып өтем. Және де бүгін осы сәтті пайдалана отырып, бүгін інімнің Мұрзағұлдың туған күні. Туған күнімен шын жүректен сені құттықтаймын. Елдің елеулі, халқының қалаулы ер азаматы бол. Тек қана алға, бәрі жақсы болсын. Ән мәңгілік ел. Қабыл алыңыздар. Қошым етсе қолдап отырайық әр жақты. Керемет көрген қадыр. Мәңгелік ямана, мәңгелік ямана.
Қайтпан болсаң сонда прямо айтып та. Күлмей жата деп отыр. Бар, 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 ұстау, ұстау. Көрдік, ұстау лайк. Көп рахмет. Қазір қайтта, сөндіріп қайтта қатамыз. Көп-көп рахмет. Келесінде айтын әндеріңіз, есті айтын әнін құшылы қорлан, сүймелдейтін өздеріңіздің қара домалақ балдарыңыз, менің туған ағам Бейбарыс Қажымов. Қабыл алыңыздар. Құшылы қорлан. Бір қыз бар Yeah.
болса қыз едің бір кезе шашын ақ бантик байлаған өзгеріп кетіпсің бұл күнде көркіңе көз тастап ойлана өзгеріп кетіпсің бұл күнде көркіңе көз тастап ойлана нұрлы бейнең қандай жарқын арманы сен қандай жаннан шынарман сен мөлдірсің ерке тау болағындай сен мөлдірсің ерке жылдарым кетті деген. Сол әнді сіздерге тарту етейін. Баршамыз бірге орындайық. Кімлері сәуде Yüz göz oldu
Assalamualaikum.
Жаңа дейін Инстаграмды кішкене қатып қалып көп көрермен де көре алмай қалған екен, бірақ та
турінде уже айтып кеттім. Мына сахнаға кетіп қойдым, кері айналып қарасыздар өздеріңіз. Және де бір сұрақ қойыпты Аяна, өскенде қандай мамандықтан да кім болады деген сияқты. Сол сұраққа жауап бере кетейін. Алла қаласа мына бірінші мектепті табалдығын аяқтап, 11-сінді аяқтап Алла қаласа өзінің армандаған оқуыма. Ол әрине өнер жолы, өнер жолына қиын жол әрине, бірақ та сол өнер жолын жаңағыдай еңбектеніп, талпынып, өзім әнші болғым келеді. Таңдайтын мамандығым муздрама, актерлық және де әншілік. Осы екі бағытта, осы Астана қаласында осы оқуға тапсыратын боламын. Сұрақтарыңыз болса, жазыңыздар, жауап беремін. Таныстырып жіберейін. Ағам, қазір міне үлкен жігіт, жасы болса 20-ға келіп қалды. Алматы Астана қаласында Шабыт университетінде оқиды. Сол жерде қазір тәлім-тәрбие алып жатыр. Тағы да бір-екі ән айтсын. Қандай ән айтасың? Бауыржан Ретбаевтың «Саған ғашық» әнін қабыл алыңыздар. Қошеметтеп, ар жақтан бірге. Yeah.
достар жайлы айтса деп кеткен. Жана мен басында Мырзағұлды бүгінгі туған күнімен құттықтап кетіп едім, бірақ та эфирде басында болмаған екен. Сол себепті Мырзағұл отсан, Мырзаш, әріптесім, досым, інім, келіп жеткен туған күнің құтты болсын. Жастан жасқа тола бер, ауырма, аспан ашық, дұшпаннан қашық болсын.
жатырбыз. Кішкене аппаратура жасамай қалды, сол себепті жаңа сұрақтар қойып жатыр екен, үлкен концертімді қашан бересің? Мен осыдан 3 жыл бұрын өзімнің жеке концертімді бердім. Алла қаласа, осы 11 сыныпта тәмамдаған соң тағы да бір үлкен концертімді өзімнің авторлық әндермен жақында бір ойым бар. Сол концертті беретін боламын. Болашақта әндеріңді қандай бағытта сомдайсың дейді? Негізі болашақта мен халық әндерін жақсы көремін. Халық әндерін сомдап, қазіргі таңда көбіне той жаққа кетіп бара жатты әндерін бәрі. Сол себепті тек қана халық әндерін, қазақ әндерді айтатын, орындайтын боламын. Жаса, жаса, қазақстаным.
баршаларыңызды жақсы көреміз. Біз біргеміз, және де біз үйдеміз.